Армысыр эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Мерлан Алтынбек. Нөмірі 2-ші қалалық сот серия аумағындағы қарулы қақтығысқа қатысып жүрген ақтөбелікті сырттай тұтқындауға санкция берді. Бұл туралы Интерфакс Қазақстан агенттігі хабарлайды. 31 жастағы заңгер Түркия арқылы Сирияға былтыр мамыр айында кеткен. Сол жақта ислам мемлекеті тобына қабылданып, Сирияның үкіметтік күштеріне қарсы іс-қимылдарға қатысқан. Биыл мамырдан бастап туыстарымен байланысқа шығып, әлеуметтік және діни араздық тудыратын уағыздар айтқан. Ақтөбелік полиция қызметкері пара алғаны үшін 20 миллион теңге айыппұл төлейді. Бұл туралы облыстық соттың баспасөз қызметі хабарлайды. Аудандық ішкі істер бөлімінің аға тергеушісі өзінің лауазымын пайдаланып, былтыр 17 шілде күні жәбірленушіден 330 мың теңге пара алған. Бұл ақшаға қылмыстық іс бойынша оның пайдасына шешім шығаруға келіскен. Сұйытылған газдың ішкі нарықтағы бағасы 2 есеге өсті. Бұрын газдың бір тоннасы 11 мың теңге болса, енді 23 мың теңгеге жетті. Еліміздің энергетика министрлігінің хабарлауынша, бұл сұйытылған газды тұрақты түрде жеткізуді қамтамасыз ету және өндіруші зауыттардың шығындарын азайту мақсатында қабылданған шешім. Бұл баға осы жылдың 30-шы қыркүйегіне дейін сақталады. Сұйытылған газдан таршылық көрген жүргізушілердің жүйкесі жұқарып, ашуға булыққаны рас. Айдың соңында газ құю бекеттерінде бірнеше шақырым кезек түзіледі. Мұндайда жұмыссыздар сарыла күтіп, кейбірі жұмысын тастап, жасырынып, қалта қамын ойлауға мәжбір. Ал бүгін энергетика министрлігі газдың шекті көтерме бағасын 2 есеге қымбаттатты. Бұған дейін бір тонна газ зауыттан 11 мың теңгеге шығарылса, енді 23 мың теңгеге жетті. Алдын ала зерттеу жүргізген ведомствоның мәліметінше, көтерме баға 11 мың теңге болған кезде, бөлшек саудадағы орташа құн 84 мың теңгеден асқан. Сондықтан министрлік газ сататын желілік ұйымдардың арасында көгілдір отынды алып сатуға тыйым салды. Заң бұзғандар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Қаладағы газ құю бекеттеріне сұйытылған газ біртіндеп жеткізіле бастады. Газдың литрі 24 теңге, кей жерлерде 28 теңге. Енді аламыз, қайтеміз, енді жүру керек қой. Бензин қымбат, газ қымбат, енді қайда кетеміз? Қарсымыз ғой, енді газ өзімізден шығып жатыр. Олай қымбаттату, бірден қымбаттату өте ауыр тиеді халыққа. Оны ойластырып, бір ақылға келу керек. Мысалы, мен қарсымын. Газға бәрі көшіп алып, енді бәрі де сол мен жүрет. Дегенмен де, әйтеуір бензиннен қарағанда қарзандау ғой, амал жоқ, сол мен жүресің енді. Кеше ана неде кереметте 40-тан сатып жатыр уже. Мына жақта Құдайға шүкір, әйтеуір шамал көтермеген. Бәрі жерде уже көтеріп жіберді. Көпшілікпен көргенін ұлтай дейді ғой, көпшілікпен көргенін болады. Ертең болса ертең бәрі бензиннен арзан ғой енді. Бензин 120 теңге, 130 теңгеден алғаным, мына ертең болса жарығына. Жарайды сол бізге. Не керек бар газ қойып? Оның машинаға оборудование бәрі кетеді. Сол бензинмен завод шығарған бензинмен шығарса бензин істеу керек қой. Оның нені үйде былай тұрған затты қисайды, бірден затты салмайсың ғой материалдан. Заводтың өзі шығарғаннан кейін завод шығарса газ мен бензинмен шығару керек еді. Бензинмен шығарасың, бензинмен қалу керек қой. Менің пікірім. Газға ауысқан өздерің көрсің мына жүрген адамдар. Маған газ бар жоқ бәрібір. Сұйытылған газдың шекті көтерме бағасы осы жылдың 30-шы қыркүйегіне дейін сақталады. Еліміздің газ және газбен қамту туралы заңына сәйкес сұйытылған мұнай газының ішкі нарықтағы шекті көтерме бағасын энергетика министрлігі белгілейді. Министрлік жергілікті әкімдіктер мен комитеттерге газдың бөлшек саудадағы бағасын шарықтатпау үшін қажетті шаралар қолдануды ұсынды. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік. Трансэнерго акционерлік қоғамына қарыз борышкерлер бүгін жазыланды. Жеке сот орындаушылары тәртіп сақшыларының көмегімен қарызын төлеуден қашып жүрген ақтөбеліктердің көліктерін тоқтатып, темір тұлпарларын айып тұрағына алып кетті. Шахарымызда трансэнерго акционерлік қоғамына қарыз борышкерлер көп. Бүгін жеке сот орындаушылары өз қарыздарын төлеуден жалтарып жүрген ақтөбеліктердің борыштарын мәжбүрлеп өндіруге шықты. Тәртіп сақшылары қыстай жылынып, одан қалса жылы суға жуынып, бірақ ақысын төлеуден қашып жүргендердің көліктерін жол бойында құрықтап айып тұрағына жөнелтті. Сізде задолженность бар 28 мың теңге.
Өткен айда мойнындағы 60 мың теңге қарыз үшін бірақ төбеліктің көлігі айып тұрағына жөнелтілген. Оның қатарын бүгін 44 жастағы Бағлан Айымбетов те толықтырды. Бұл борышкердің ыстық су үшін 130 мың теңгеге жуық қарызы бар. Судың сұрауы бүгін жол үстінде алдынан шықты. Машинаны ақ штрафстоянке алып кетейін деп отыр. Жаңа біліп отырмын мен не екенін, должность екенін. Мен соны төлеуге тапсырыс айтамын. 28 мың. Жаңа біліп отырмын мен де оны. Осы күнге дейін білгенім жоқ, ондай қаяқтан шыққанын әлі тексеріп барып. Бағлан Айымбетовтың сөзін жеке сот орындаушылары жоққа шығарды. Бірнеше рет ескертулер мен арнайы шақыртулар алған борышкер бүгінге дейін қарызын өтемеген. Қазір жеке сот орындаушылары жалпы құны 7 миллион теңгеден асатын 147 құжатты қарап жатыр. Оның 4,5 миллион теңгесі жеке, қалғаны заңды тұлғаларға қатысты. Жыл басынан бері жеке сот орындаушылары 1,5 миллион теңгеден астам қаржы қайтарған. Бүгінгі күнге дейін 147 атқарушылық іс қозғалды. 7 миллион теңгеге трансэнерген пайдасына, оның ішінде осы жылдан басынан бастап 53-і қысқартылды, 1 миллион теңгеге байланысты. Қазіргі күнде немен әкімшілік полициямен бірігіп жұмыс жасап жатырмыз. Жеке сот орындаушылары барлық борышкерлерге қарыздарын уақытылы төлеуді ескертеді. Себебі көлігіңізді осылай аяғасынан айып тұрағына жол тартса, тағы да біраз шығындалуға тура келеді. Ол кезде төленбей жүрген борышыңызбен қатар жеке сот орындаушыларына 1, айып тұрағына көлігіңіз тұрған үшін 2, тұтқындағы мүлкіңізді шығарып алу үшін 3 рет қосымша тағы ақша төлейсіз. Бұл қаржының барлығы борыш құнына байланысты есептеледі. Бұдан өзге борышкерлердің қарызын жалақысы мен зейнетақысынан ұстау шаралары да жүргізіліп жатыр. Алдағайда баласына алимент төлеуден бас тартқандар және салық төлемей қашып жүргендермен күрес басталады. Асел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Жергілікті полиция басқармасының ғимаратына кіру қиындады. Айыппұл төлеу немесе көлігіне газ баллон орнату үшін рұқсат алу керек жүргізушілер апталап істерін бітіре алмай жүр. Қақпаларға қарулы күзет қойылған, нысан ауласын жедел әрекет етуші арнайы жасақ жауынгерлері торуылдайды. Айман Болатқызы біліп қайтты. Қақпалардың барлығы тар шабық, арғы жағында қарулы күзет тұр. Бір топ адам екі қақпаның арасында кезек қойып сенделіп жүр. Осы жерге күндеп тіпті апталап келіп жүргендері бар арасында. Барлығы да жұмысымыздан қалдық деп шу көтерді. Кеше келдік, бас істемейді деп қайтарып жіберді. Бүгін келдік, міне екі бараттан алма кезек жібереді. О, кімді жіберіп жатқандарын да білмейміз. Біздер жұмыстан сұранып келіп тұрған адам, жұмыстың машинасының штрафын төлейін деп келдіңіз осы тұрғанда. Соның енді біреуі барда біреуі жоқ, бір жеттен бір кәнетерге түсіп жүрім бен. Сотқа барам базда жоқ дейді, ғайдан ізде дейді, ғайға келсең, сенде үш штраф бар деп қоя береді. Бұл масқара ғой, мына заң қайда бұл? Адамдар жүр мені әрлі берлі. Ойбай, мен тұрғанда мен Қырымтау мен екі ортадан 20-тен бері жүрген адаммын осылай. Заправкадан шықтық. Мен білмеймін, енді 20-тен кейін келіп тұрмын ғой, үш күннен кейін келдім. Бірнеше күннен бері осылай. Бүгінде 30 шақты адам жиналып қалды. Ғимаратқа тек 2-3 адамнан кіргізеді. Жергілікті полиция басқармасының бастығы Қанат Алиев лаңкестік қауіптіліктің сары деңгейі 18-ші шілдеден бастап тағы бір айға ұзартылуына орай ғимараттың күзет режимі де күшейтілгенін жеткізді. Мұндай жағдай 18-ші тамызға дейін созылады. Сол себептен біздерде мына уақытша бір қиыншылықтар болып жатыр. Азаматтар біздерге мына штрафын төлейді, келеді айыппұл төлеуге. Соларды қабылдап жатыр. Онымен қатар, бірақ осыған байланысты ішке кіргізу тәртіптері кішкене күшейтілді біздерде. Себебі біздің мына ғимарат, өзіміздің қазір мына жергілікті полиция басқармасының ғимараты, бұл стратегиялық нысанға жатады. Сол себептен осындай уақытша қиыншылықтар болып тұр. Бірақ енді бұл өтеді деп ойлаймыз. Осыны азаматтарға соны түсіністікпен қарауды сұраймыз енді. Қазір тек стратегиялық маңызға ие нысандар емес, жалпы облыс төңірегі тәртіп сақшыларының қырағы бақылауында. Күніне қала бойынша күзетке 500 полиция шығады. Облыстың тыныштығын тәулігіне 700 полиция қызметкері қадағалайды. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Облыста ресми тілді мемлекеттік тілден жоғары қоятын мекемелерге неге тыйым жоқ? Жарнамаларға өрескел қателер мен көше атауларындағы кемшіліктерді қадағалайтын кім? Бұл сауалдарға бүгін журналистер алдында облыстық тілдерді дамыту басқармасының басшысы Гүлайым Төлебаева жауап берді.
Өңірімізде мемлекеттік тілдің меңгергенімен ресми тілді алдыңға қатарға қоятын мекемелер жетерлік. Олардың дені шетел компанияларына тиесілі мекемелер мен мемлекеттік емес ұйымдар. Мемлекеттік тілді екінші орынға қоятын құжаттар айналымын көбінесе ресми тілде жүргізетін бұл мекемелермен күресуге облыстық тілдерді дамыту басқармасының күші жетпейді. Ал соңғы екі жылда тіпті барлық тексерулерге мораторий жарияланған. Егер де біз мысалы тек қана мемлекеттік емес, басқа да мемлекеттік емес құрылымдарда тіл туралы заңның орындалуын қадағалауға біздің уәкілеттігіміз болатын жағдайда, әрине бұл мәселе ондай болмас еді. Көптеген ұйымдарда өкінішке орай мемлекеттік тілде құжат айналым екі тілде де жүреді, бірақ оның басым үлесі осы күнге шейін аудармашылар институты арқылы жүзеге асырылады. Гүлайым Төлебаеваның айтуынша, жарнама қалқаншалар мен баннерлердегі өрескел қателіктермен күресуге де басқарманың әлі келе бермейді. Оны түзету үшін алдымен заңға сәйкес прокуратура органдарына шағым түсірілуі тиіс. Ал қаладағы көше атауларындағы кемшіліктерді қалпына келтіруге қалалық әкімдік жауапты. Мұндай қателіктердің қаптап кетуін басқарма басшысы тіл туралы заң нормаларының әлсіздігімен түсіндірді. Гүлайым Төлебаева облыста мемлекеттік тілді меңгергендер үлесінің артып келе жатқандығын айтады. Алайда көрсеткіштерге сүйенсек, бәрібір қазақ тіліне қарағанда ресми тілдің мысы басым. Мемлекеттік тілді меңгерген ересектердің үлесі 91%-ді құрап отыр. Ең көп білетіні ол орыс тілін меңгергендер үлесі, яғни 93%. Үш тілді меңгергендер үлесі 12%. Ағылшын тілін меңгергендердің үлесі 22%. Екі тілді қазақ және орыс тілді меңгергендердің үлесі 72% болып табылады. Облыста тұратын басқа этнос өкілдерінің 1/4 мемлекеттік тілді белгілі бір деңгейде түсіне және сөйлей алады. Облыстағы өзге ұлт өкілдерінің ана тілдерімен мемлекеттік тілді меңгеруіне де жағдайлар жасалып жатыр. 2005-2016 жылдар аралығында бұл үшін 55 миллион теңге бөлінген. 3200-ден астам өзге ұлт өкілдері жексенбілік мектептер арқылы украин, неміс, корей, шешен, татар тілдерімен қатар қазақ тілінде меңгерген. Әсел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәуелік. Тайквондо хапкидо шеберлігі Ақтөбеде осындай атаумен тайквондодан семинар өтіп жатыр. Оған тек жасөспірімдер ғана емес, жаттықтырушылар да қатысуда. Еліміздің бірнеше өңірінен келген 30-ға жуық спортшы шеберлігін шыңдамақ. Бүгінгі таңда бізде Ақтөбе облысында Динамо спорт кешенінде тайквондодан бізде семинар болып жатыр. Раздел тайквондоның разделі хапкидо дейтін. Сол бізде біздің жаттықтырушы, бізді үйретіп жатқан жаттықтырушы, ол дейтін Южно-Африкадан келген адам, қара белбеуді 7-дан, Владимир Борисович. Сол кісі біздерді қазір Кореяда бізде отбор болады хапкидодан. Бүкіл Қазақстан бойынша бізде бүкіл Қазақстан тренерлері қазіргі осы Ақтөбе облысына келіп тренировка жасап жатыр. Семинарды Оңтүстік Африка Республикасы Тайквондо Федерациясының президенті қара белбеу егері Владимир Грачев өткізуде. Өңірімізде алғаш рет ұйымдастырылып отырған шараның мақсаты жергілікті спортшылардың шеберлігін арттыру, тәжірибе алмасу. Семинар қорытындысы бойынша ең мықты тайквондошылар іріктеліп, қазан айында Оңтүстік Кореяда өтетін әлем чемпионатына жолдама беріледі. Өткен күннің басы жаңалықтар осындай, алда көріскенше.